Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында фермерлердің біліктілігін арттыруға арналған ғылыми практикалық семинар өтті. Іс-шараның екінші күнінде шаруалар Мамлют ауданындағы Новомихайловская 2003 жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Жалпы семинарға 30-ға жуық адам қатысты. Семинарға келген фермерлерге Астана қаласынан келген білікті сарапшы мамандар дәріс оқыды. Екінші күні тағылымдамадан өтушілер Новомихайловская 2003 серіктестігінің жұмысын көріп, ірі қараға берілетін азықтың құрамымен танысты. Сондай-ақ малды дұрыс бағалау тәсілдерін үйренді. Жалпы ірі қараға жемшөп тек малды азықтандыру рационы бойынша ғана беріледі. Программалар бар, сол рационның программаларының арқасында біз жаңағы бірінші малдың жаңа азығының сапасын бақылаймыз лабораторияда, сосын соның нәтижесінде біз азықтандыруды рацион арқылы жасап, сосын механизаторларға беріледі, специалистер, сол механизаторлар таратады. Таңертең кешке азықтандырады, сосын сапасын бақылау үшін ай сайын көп шаруашылықтарда малдарды өлшейді. Мысалы, мордақылау алаңдарында, осындай үлкен шаруашылықтарда, міне көрсеңдер, оларды ай сайын өлшеп, өзінің өсу қарқындығын байқайды. Сонда бізде мысалы көбінесе 1 килограммнан артық қосса жаңағы тірі салмағын, ол жақсы көрсеткіш деп есептеледі. 150-ден астам адамды жұмыспен қамтып отырған Новомихайловская 2003 серіктестігі мал шаруашылығының етті бағытымен айналысады. Қазақтың ақбас сиырын өсіреді. Жалпы мұнда барлығы 700-ге жуық ірі қара бар. Сол себебі біз тұрған Новомихайловка дейді өсіру үлкен бұқаларды өсіріп кішкентайынан үлкеннен өсіріп сосын бірінші екінші категориядан сатуға тырысамыз бәрін. Жалпы Қазақстанда ет өндірісі жыл өткен сайын дамып келеді. Мәселен, бүгінде облыстың өзінде 150-ге тарта кәсіпорын мал шаруашылығының етті бағытымен айналысады. Толғанай Бисенбаева, Аснурия Абдулла, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.